Ассаламу алейкум, әлеумет. Эфирде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары, студияда Зейін Әліпбек. Жамбыл облысында әлі күнге дейін мектеп тапшылығы бар, оқушыларға орын жетіспейді. Аймаққа жасаған сапары кезінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев облыс басшылығына апатты әрі үш ауысымды мектептер мәселесін шешуді тапсырды. Мемлекет басшысы облыс жұртшылығымен кездесу барысында облыстың дамуына тұсау болар мәселелерді ашып айтты және оның шешімін аймақ басшылығына жүктеді. Олардың арасында жалақыны көтеру, туризмді дамыту, жемқорлықпен күрес, қылмысты азайту секілді қадау-қадау мәселелер бар. Таразда айтылған 9 тапсырма туралы Гүлжан Марқабаева тарқатады. Жамбыл облысы тарихи һәм экономикалық маңызды аймақ. Сондықтан елдің жағдайымен танысып, тұрмысын өз көзімен көру үшін Қасым-Жомарт Тоқаев аймаққа арнайы келді. Президент өңірге сапарын өндірістен бастады. Қазфосфат зауыты тұтас Орталық Азия аумағында минералды тыңайтқыштар шығаратын жалғыз зауыт. Мұнда топырақтың құнарлығын артыратын фосфорлы және азотты қоспалар шығарылады. Зауыт бұрын жылына 130 мың тонна өнім өндіретін, былтыр қуаты еселенді, енді 500 мың тонна минералды тыңайтқыш шығарады. Предприятие само по себе флагман фосфорной индустрии, предприятие международного масштаба. Зауыт өнімінің 25%-ын отандық диқаншылар тұтынады, ал қалғаны экспортталады. Бересі Тәжікстан, мересі әрісі Аргентинаға кетіп жатыр. Сұраныс бар, сондықтан зауыт басшылығы келер жылы қосымша цех ашып, өнім көлемін 1 миллион тоннаға жеткізбек. Барлығы Қазақстаннан шығады, алынатын өнім мына Қаратаудан шикізатымыз сол жақтан келеді. Екінші қышқылы керектісі ол өзімізде өнеді. Тек қана сырттан алатынымыз аммиак. 1050 адам істейді. Орташа жалақысы 147 мың теңге. Бұл үйде батыр тұрған мына тақтайша лаңкестің қолынан қаза тапқан Ғазиз Байтасовтың ерлігін өткен кеткен жанға паш етіп тұр. Қасым-Жомарт Тоқаев лаңкестерге қарсы тұрып қаза тапқан батырдың үйіне арнайы барды. 2011 жылдың 12 қарашасындағы қазақ үшін қаралы күн әлі ешкімнің есінен шыға қойған жоқ. Полиция капитаны, жол полициясының арнайы взвод командирі лаңкестің ылаң салонына жол бермей, жарылғышты өз денесімен жауып қалды. Кейін оған бұл ерлігі үшін халық қаһарманы атағы берілді. Ел үшін қылған ерлігі ұмытылмайды. Мемлекет басшысы батырдың жары Гүлжамал Тәжиевамен және оның соңында қалған қос тұяғымен әңгімелесті. Ғазиз нағыз батыр, еліміздің мақтанышы. Оның ерлігі туралы жақсы білемін. Өте жауапты, өте қауіпті жағдайда нағыз ерлік жасады енді. Бұл халықтың жадында қалатын ерлік. Тараз тұнып тұрған тарих, сондықтан аймақты туристер үшін тартымды ету мақсаты тұр. Бүгін мемлекет басшысы көне Тараз мұражайына да барды. 2011 жылы ашылған археологиялық саябаққа былтыр 145 мың турист келген. Тарихты танып білу үшін шетелдіктердің, әсіресе мынау Шығыс Азия халықтарынан өте көптеп туристер келіп жатыр. Облыс әкімі осы жерде президентке Шахристан көне Тараз кешенін таныстырды. Жобаның құны бар жоғы мынаға 5-те 5 миллиард. Оның 2-де 3-ін біз жағы мына бюджетін есебінен. Мынандай ғимараттар салынған отыр. Жеке инвестиция 3-те 2 миллиард. 3-те 2 миллиард. Бұл тек қана бастамасы ғана. Қазір мына жерге қызығушылық өте жоғары. Ана кәсіпкерлердің тарапынан. Енді бағасын қарасаңыз бар жоғы 500 миллионға жетпейді әрбір ғимараттың. Мынаның бәрі сол Өзбекстандағы Самарқанд, Хива, Бұқарадағыдай сондай тәсілмен. Соған салғалы отырмыз бәрі, мынаның бәрін. Міне арнайы біз мамандар жібердік. Бүгінгі бизнес облыстың дамуына көмектесуге бейім. Жеке инвесторлардың көмегімен Тараз қаласында жастар саябағы, достық үйі секілді нысандар салынды. Дегенмен осындай бюджетті жобаларды салуда әкімшілік кедергілер көп. Бүгін жамбылдық жұртшылықпен кездескен президент құрылыстың қарқынын арттыратын пилоттық жобаны іске қосуды тапсырды. По моему поручению Жамбылскую область определили в качестве пилотной для опробирования новых подходов по строительству объектов инфраструктуры, прежде всего социальной, жилищной и транспортной. В рамках данного пилотного проекта будут значительно оптимизированы и упрощены бюджетные закупочные процедуры и перечень предоставляемых документов, таких как проектно-сметная документация и других. Это была просьба Актима Аскара Исабегулы упростить всю процедуру, связанную с проектно-сметной документации именно по однотипным проектам. Давайте вот на базе Жамбылской области проведем, осуществим такой пилотный проект. Мемлекет басшысы осы кездесуде облыстағы оң өзгерістерді айтты, бірақ түйіні тарқамаған бірқатар мәселені тізіп өтті. Соның бірі халық табысының төмендігі. Аймақ республикалық бюджетке айтарлықтай тәуелді болып отыр.
Облыстағы орташа жалақының мөлшері елдегі ең төмен көрсеткіштің бірі, яғни 112 мың тенге. Бірінші маусымнан бастап, табысы төмен бюджеттік сала қызметкерлерінің жалақысы өсті. Жамбыл облысының кәсіпорындары бұл бастамадан шет қалмау тиіс. Сондықтан барлық деңгейдегі әкімдерге осы мәселені ескертемін. Сіздердің басты міндеттеріңіз жаңа жұмыс орындарын ашып, халықты қызметпен қамту. Аймақтың өндірістің мүмкіндігін толық пайдалану керек деді президент. Тараздағы арнайы экономикалық аймақты құруға 27 миллиард теңге бөлінгенмен онда бір ғана жоба жүзеге асқан. Қасым Жомарт Тоқаев инвесторларды тартып, қан зауытының құрылысын бастауды тапсырды. Өндіріс өз алдына, ал халықтың әлеуметтік мәселелері үнемі басты назарда болуы тиіс. Жамбыл облысында әлі күнге мектептерде оқушыларға орын жетіспейді. Сондықтан жаңа тұрғын үйлерді салу барысында оқушылар үшін орын тапшылығын, үш ауысымды мектеп пен апатты жағдайдағы ғимараттар мәселесін ескеру керек. Мен үкіметке медицина саласы қызметкерлерінің мәртебесін көтеру жөнінде шаралар қабылдауды тапсырдым. Әкімдіктер бұл бағытта белсенді жұмыс жүргізу тиіс. Нақтырақ айтсақ, медицина саласы қызметкерлерін баспанамен қамтамасыз етіп, ауылға келген жас дәрігерлерді ынталандыру керек. Қасым Жомарт Тоқаев жүктеген бір міндет аймақта аграрлық саланы дамыту. Негізі облыстың бұл салада әлеуеті зор. Мемлекет басшысы өңірде қант қызылшасы мен жеміс көкөніс дақылдарының егіс көлемін ұлғайтуды және өңдеу өнеркәсібінің қуатын арттыруды тапсырды. Себебі ел үкіметі келер жылдан бастап шетелден әкелінетін шикі құрақ қантына импорттық баж салығын салмақ. Президент жиында Жаңатас, Қаратау секілді шағын қалаларды дамытамыз деді. Яғни шағын шаһар тұрғындарының да өмір сапасы артады. Біз ашық азаматтық қоғам құрып жатқан еліміз. Сол үшін мен қоғамдық сенім ұлттық кеңесін құру жөнінде шешім қабылдадым. Кеңес еліміздің ең маңызды мәселелерін талқылайды, сараптама жасайды. Бұл жұмысқа аймақ өкілдері белсене араласуы керек. Сондықтан облыс әкімдігі азаматтарды маңызды шешім қабылдауға және оны іске асыруға қатыстыру қажет. Әрбір әкімнің бюджетті пайдалану жауапкершілігіне қатаң талаптар қоямыз. Жемқорлықпен күресті күшейту, қылмыс көлемін азайту, есірткімен күрес, жастарды қолдау облыс басшылығына президент бас аяғы тоғыз тапсырма жүктеді. Кездесуге келгендерде ойларын ортаға салды, ал маңызды жиын соңы мерейлі сәтпен аяқталды. Қасым Жомарт Тоқаев еңбегімен еленген жамбылдықтарды алғыс хатпен марапаттады. Бүгін президентке сондай-ақ Әулие-Ата халықаралық әуежайының әлеуеті таныстырылды. Халықаралық тұрақ оңтүстік шығыс Азия, Еуропа, таяу шығыс Сібір бағытындағы жүк және жолаушылар транзитіне айналып отыр. Өткен жылы әуежай 63 мыңнан астам жолаушыны тасымалдаған, ал мемлекет басшысының Таразда тәмамдалған сапары Атырауда жалғасады. Жамбыл облысының дамуы басты назарда болады деді бүгін президент. Себебі қуатты Қазақстанды құрайтын да осы қуатты өңірлер. Бүгін айтылған тоғыз тапсырма толығымен шешімін тапса, биыл өзінің 80 жылдық мерейтойын атап өтетін Жамбыл облысы тұрғындарының тұрмыс сапасы арта түсетіні сөзсіз. Дегенмен осы атқарылатын ауқымды істер басшының ғана емес, баршаның міндетіне айналуы тиіс. Себебі ортақ жетістіктен артық жеңіс жоқ. Гүлжан Марқабаева, Әлібек Әлиев, Алмас Омырғалиев, Руслан Жәкеев, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар Жамбыл облысынан. Жамбыл өңірінен кейін мемлекет басшысы елдің батысына барды. Қасым Жомарт Тоқаев Атырау облысында орналасқан екі бірдей нысанды аралады. Әріптесім Дастан Сейілханұлы егжей тегжейлі баяндайды. Осыдан 15 жыл бұрын тозаң ұшқан түз ғиырет болмаң, соры шығып кебірсіген еріндей кеуіп жататын, ал қазір қат-қабат жердегі қазақ қазынасын байтатын алып атырап қайналды. Іргетасын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қалаған. Қуатты кешенге болашақ деген атауды да берді. Сол зауыттың осы күні қарқыны күшті. Жасалып жатқан толымды іспен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев танысты. Бұл кәсіпорны жоғары деңгейдегі, ғаламдық деңгейдегі. Жақсы жұмыс істеп жатыр, маған терең әсер қалдырды. Сондықтан жұмысшыларға жемісті жұмыс тілеймін, бәрі табысты болсын. Рахмет. Зауыттың іске қосылғанына 3 жылға жуықтады. Қазір мұнда мұнай мен газ өңделеді. Шикізат қашағаннан алынады. Мамандар көгілдір отыннан түйіршіктелген күкіртті де өндіретін болған. Өзгелдер оны көбіне дәрі-дәрмек жасауда қолданады. Біздің отанымызға, елімізге өте керек. Жұмыс, сондықтан әрқашанда сіздерге қол ұшын береміз. Сіздің жұмысыңыз әрқашанда
біздің басты назарымызда болады. Қазір зауытта 7000-ға жете қабыл жұмысшы бар, кешен жылына 22 миллион тоннадан аса мұнай өңдеуге қауқарлы. Экспортқа шегі күйінде шықпайды. Мамандар өңдейді, сұрыптайды, содан кейін ғана жөнелтеді. Ол үшін қажетті қондырғылар қойылған. Қарашығанақ технология процестерін орындау үшін бізде 3 зауыт бар. Өнімдерін шығару үшін. Бірінші зауытымыз ол теңізде, Каспий теңізінде орналасқан. Екінші зауытымыз осы болашақ заводы. Үшінші зауытымыз бұл күкірт түйіршіктерін шығаратын завод. Ауаны ластамау маңызды міндет. Қоршаған ортаға зиянды заттардың бөлініп кетпеуін мұндағылар жіті қадағалайды. Жұмысшылардың қауіпсіздігі де басты назарда. Болашақ заводында қауіпсіздік толықтай сақталған. Оған әр біздің жұмыскерлер толықтай оқытылған. Жеңілдетілген сары аймақта осындай масканы киеміз. Ал зауыттың аймағына кіргенде біз ауа аламыз. Көмір сутегін барын белгі береді. Вибрация ойнайды, сосын дауыс шығады. Осы не істегенде біз міндетті түрде бағанағы ауа маскасын киюіміз керек. Қаралтынның керектігі кеміген жоқ. Қазір мұнайдан мыңнан аса өнім түрін әзірлеуге болады. Сондықтан зауыт басшылығы өндіріс қуатын еселеуді көздеп отыр. Қаралтында қайта өңдейтін зауытта жұмыс істейтіндердің дені жергілікті тұрғындар. Ауысыммен айлап келетіндер де бар. Өзге елдерге телміруші едік, қазір сондай мамандарды өз елімізде дайындайтын болдық. Атырауда жас мұнайшыларды оқытатын орда осы. Жылына 800-ден аса түлек түлеп шығады. Іргелі оқу ордасына мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев барды. Президент колледж ұжымымен кездесті, онда жүзеге асып жатқан жаңа жобалармен танысты. Бізге елімізге керек жақсы колледж. Сол майда саласына жақсы маманда дайындығын қызмет жасап жатырмыз. Жақсы. Колледж 2012 жылдың күзінде ашылған. Содан бері талай маманда дайында білгерді. Олардың көбі отандық мұнай химия зауыттарында, кен орындары мен құрылыстарда қызмет етіп жүр. Білімгерлерге білікті ұстаздар дәріс береді. Қазақстанның барлық өңірлерінен келіп студенттер оқып жатыр. Басқа өңірлерден келген және де басқа облыстардан келген, басқа ауданнан келген балаларды толық жатақханамен қамтамасыз етіп отырмыз. Негізі 4 жатақхана бар, 485 орынға арналған. Атырау өңіріндегі ең алда келе жатқан компаниялардың бірі мысалы Атышоуда жұмыс жасайды, Несиеде, сонымен қатар Жігер мұнайсервисте жұмыс жасап отырғандарымыз бар. Шағын кәсіпкерлердің арасында жұмыс жасап, Эмба мұнайгазда жұмыс жасап отырғанымыз студенттеріміз, яғни жоғарғы орындарда еңбек етіп студенттеріміз көп. Студенттер алысқа сабылмайды, алған білімді осы жерде тәжірибемен ұштастырады. Колледжде жас мамандардың шеберліктерін шыңдауға арналған кабинеттер бар. Қажетті қондырғылар қойылған, озық оқу ордасы болған соң шеттен келіп оқитындар көп. Қазір мен жасайын деп жатырған тәжірибем судың тығыздығын анықтау. Судың тығыздығын анықтау үшін бізге цилиндр керек, және ариометр деген құрылғы керек. Ол бірінші суды құямыз 100 миллилитрге дейін. Неден асырмау керек шкаладан. Сосын ариометр деген құрылғымызды саламыз. Мыңдық ариометрді алам. Судың тығыздығы мыңға тең, сондықтан мыңдық ариометрді аламын. Мына колебания болғанша қараймыз. Дәл мыңды көрсетіп тұр. Қыр асып кететін қаралтынға иек артып отыруға болмайды. Қойнауда бар қазынаны өзіміз игеріп өңдей алсақ ұтқан тұсымыз. Ал мемлекет кенді байытатын мамандарды әзірден әзірлеп жатыр. Президент өңдеу өнеркәсібіне басымдық беру арқылы ғана көш түзеуге болады деді. Дастан Сейілханұлы, Жандос Битабаров, Асхат Әзіретханов, Президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Қарағанды жұртшылығы саяси қуғын сүргін құрбандарына тағзым етті. Спасск мемориалды кешенінде жазықсыз жапа шеккендерді еске алуға арналған митинг болды. Салтанатты шараға дипломатиялық миссия өкілдері қатысты. Қонақтар Карлакта тұтқында болып қаза тапқан ата-бабаларының рухына тағзым етті. Көздеріне жас алып, құрмет көрсетіп жатқан қазақ жұртына алғыстарын жеткізді. Тарихи деректерге сүйенсек, Спасск зиратында 5000-нан астам әскери тұтқын жерленген. Олардың арасында сан түрлі ұлттың өкілі бар. Бұл күні ұрпақтары осы топырақтан мәңгілік мекен тапқан ата-бабаларының рухына тағзым етті. Қасіретті жылдары қаншама қазақ зиялыларда тоталитарлық жүйенің құрбаны болды. Соның бірі Сәкен Сейфуллиннің туғанына биыл 125 жыл толып отыр. Ол 1937 жылы тұтқынға алынып, жарты жылдан соң ату жазасына кесілген. Тұтас бір ұлттың көзін жою мақсатында еліміздің бір күнде ғана 25 мың адамы азаматы атылып кетті.
ол ұлттың интеллектуалдық элитасы болды. Орасан шығын ұшырағанына қарамастан, біздің халқымыз ұлттық болмысы мен асыл қасиеттерін сақтап қалды. Бұл күні Қарағанды орталығында тағы бір ескерткіш тақта ашылды. Александр Чижевский тұтқыннан босағаннан соң дәл осы үйде тұрған. Ғалым ұзақ жыл қаладағы аурухана мен институтта еңбек етеді. Әрбір адам біз өзіміздің өткенімізді білуіміз керек. Олар қоғамға сүргінге ұшыраған үлкен азаматтар, үлкен ғалымдар, үлкен артистеріміздің барлығы біздің жүрегімізде сақталу керек. Олар біздің келер ұрпақ үшін керек нәрсе. Тарихшылардың айтуынша, зұлмат жылдары Қарағанды лагерлерінде 1 миллионнан астам адам азапталған екен. 1987 жылы ең бірінші болып жапондықтар қаза болған отандастарына арнап белгі қойған болатын. Ал қазір Спас мемориалды кешенінде ескерткіштер саны 30-дан асады. Риат Шони, Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, қорытынды жаңалықтар Қарағанды облысынан. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрі жұмыс сапарымен Қызылорда облысында болды. Сапархан Омаров өңір аудандары мен облыс орталығындағы бірқатар агроөнеркәсіптік кешендерді және су шаруашылығы нысандарын аралап көрді. Сондай-ақ дәстүрлі 5-ші малшылар слетіне қатысты. Агрожиында ет, сүт, жүн, тері өндіру мен өңдеуді дамыту мақсатында ұсақ шаруашылық құрылымдары мен жеке сектордың әлеуетін тиімді пайдалану жайы сөз болды. Ауыл шаруашылығы министрінің сапары Арал ауданындағы Көкарал бөгетінің жұмысымен танысудан басталды. Теңіз төскейінде Сарыарқа жобасының екінші кезеңін жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Сондай-ақ жылына 6000 тонна өнім шығарып, оны Еуропа елдеріне экспорттайтын балық өңдеу зауытында болды. Сапархан Омаровтың сапары дәстүрлі малшылар слетінде қорытындыланды. Облыс көлемінде жалғыз осы жергілікті жердің ірі қарасы болатын, ал осы слет басталғаннан бері қазақтың ақбас тұқымдас малдары, әулиекөл малдары, қалмақ тұқымдас малдары, ангус, осы сияқты герефорд біздің облыстың көлеміне кең тарап бара жатыр. Соңғы 5 жылда облыста аграрлық салаға тартылған инвестиция көлемі 27 есеге өсті. Облыста ет 3, сүт өндірісінің көлемі 2 есеге артып отыр. Өңірде 25 мың бас малды бордақлайтын алаңдар жұмыс істейді. 345 мыңдай мүйіздері қарап, соны 6,5 мыңдай асыл тұқымды. Енді біз бірақ былтырдан бері қазір шетелден алып жатырмыз. Чехословакиядан алып келдік, 300 бастай ет бағытындағы таза асыл тұқымды малдар. Россиядан келіп жатыр, қазір 3235 бастай мал келіп жатыр, бұл бағдарлама жалғасын тауып отыр. Қызылорда облысы тарихындағы мал басы ең көп тіркелген 1993 жылғы көрсеткіштен қазір түлік басы көбейді. Осы ретте слетқа қатысқан агроғалымдар шаруаларға мал азығының баланстық жүйесін жетілдіріп, асыл тұқымды түлікті баптаудың жаңа биотехнологиялық тәсілдерін үйретті. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Қарағанды қаласында елбасының тікелей тапсырмасына сәйкес оқушылар сарайының құрылысы басталды. Облыс әкімі білім беру саласының ардагерлерімен бірге нысанның алғашқы кірпішін қаласа, жастар келер ұрпаққа капсулаға салынған хат қалдырды. Нысан 2020 жылы пайдалануға берілмек, оның құрылысына қазынадан 4 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Ардақ Асылханұлы осы өңірден хабарлайды. Ата бабаларымыз арман еткен жаңаша жарқын болашақтың адамдарына айналатындарыңа сенеміз. Біз сендерге жастар жылы деп жарияланған 2019 жылдан сәлем жолдап тұрмыз. 2050 жылдың жастарына арналып жазылған аманат хат арнайы капсулаға салынып, сарайдың іргетасымен бірге қаланды. Келешекте мұнда техникалық және химия-биологиялық бағыттағы оқушылар сарайы бой көтермек. Қарағанды өсіп келеді. Біз миллионға жеткіземіз деген арманымыз бар осы қаладағы тұрғындарды. Балалардың саны өсіп келе жатыр. Ол балаларға біз секцияларда, кружоктарда, мектептен тыс, тағы да басқа қосымша білім алуға бар мүмкіндік жасауымыз қажет. Мамандардың айтуынша, болашақта оқушылар сарайында гидропоника, нанотехнология, авиамодельдеу секілді 50-ге жуық үйірме жұмыс істейтін болады. Ғимарат 3 қабатты. Ерекшелігі терезесі күн көзінен қуат алады. Мұнда балалардың қауіпсіздігі де толық ескерілген. Архитектура жағына қарағанда да нысан ерекше болып табылады. Келбеті, өзі бір домалақ, біз өзіміздің қазақтың бір қазақи бір шатырға кигізуге кеп ұқсатылған, бірақ осы шыны немесе витраж дейміз қазіргі таңда бұл жаңағы энергияны үнемдеу. Ғимаратта 380 адамға арналған көрермен залы болады. Ал ауласына футбол және 2 баскетбол алаңы салынбақ. Оқушылар сарайы тәулігіне шамамен 4000-ға жуық баланы қабылдай алады. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Ақсу қаласында елімізге танымал мүсіншінің арт нысаны пайда болды. Ол жас отау деп аталады. Қалалық саябаққа үлесе кеткен ерекше мүсінді Евразиялық топ 25 жылдық мерейтойының құрметіне тартып өтті. Бұл Қазақстанда алғаш рет шағын қалада пайда болған арт нысан.
Ақсу ферроқорытпа зауытының еңбеккері Анна Назарова қалаға көрікті нысан керек деген ұсыныс тастаған. Кейін байқау жарияланып, Дэвид Мадера қазылар алқасының құрамына шақырылыпты. Оны жүзеге асыруға қазақстандық мүсінші Эдуард Казарян кірісті. Осылайша Жас Отау арт нысаны жарыққа шықты. Жас Отау мүсіні келер күнге ұмтылыс, болашаққа сенімді бейнелейді. Мені еуразиялық топтың шағын қалалардың рухани мәдени дамуына инвестиция құйып, қамқорлық танытқаны қуантады. Мен өзімді өте маңызды механизмнің кішкентай бөлшегіне айналғандай сезіндім. Қаланың мәдени өміріне тамшыдай ғана үлесімді қосқаныма қуаныштымын. Дэвид Мадера темірден түйін түйіп металға жан бітіретін шебер. Оның көркем туындылары кәдімгі дәнекерлеу құрылғысы арқылы өмірге келеді. Мен бойымдағы өнерімді дәнекерлеу арқылы шығарамын. Осы құрал кез келген ұлт өкілімен тіл табысуға мүмкіндік береді. Компания кәсіпорындарында еңбек ететін дәнекерлеушілер үш күн Дэвид Мадераның шеберлік сабағына қатысты. Көркем туындылар мен терең мағыналы образдардан шабыт алды. Біз производственный сварщикпіз, например. Біздің жұмыс басқа. А онікі художественный. Осы көркем сурет салу. Ол қалай? Ол дүние жүзінде осы бірінші адам. Осы темірден что сварка жасай алады. Еуразиялық топтың 25 жылдық мерейтойының құрметіне Ақсуда үлкен мерекелік концерт өтті. Қазақстандық жұлдыз Назима қонақ ретінде шақырылған. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, қорытынды жаңалықтар. Осымен жаңалықтарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.